саламатсыздар ма балалар бүгін біз компьютерлік графика пәні бойынша paint.net бағдарламасымен жұмысымызды одан арқарай жалғастырамыз балалар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көркем жобалауға арналған paint.net деп аталады бүгін әртүрлі фигуралар, фигуралар салып оларды бояп соларды өңдеуді үйренетін боламыз балалар сонымен ең бірінші мен жаңа қабат ашамын б жерде қабат бізде тұра берсін жаңа қабат ашамыз мына жерде міне плюсті басу арқылы енді фигуралар салып көрейік ең бірінші бізде төртбұрыш фигурасы төртбұрыш фигурасын салдым одан кейін бізде тағы да төртбұрыш бірақ бұрыштары кішкене осылай бұрылған төртбұрыш екен осында салып қойдым енді авал авал деген бізде білесіздер ме е мынандай түрінде салуға болады болмаса мынандай түрінде салуға болады болмаса шеңбер ретінде салуға да болады иа болар міне осындай авал салдық және произвольная фигура дейді өте бір қиын фигураларды салған кезде осындай құралды пайдалансақ болады екен балалар міне осындай фигураларды біз салып алдық енді бояуымызға болады ол үшін біз тағы да құралдар тақтасына өтіп заливканы аламыз қазақша шелекте аударып отырмын мен кез келген цветті алып осылай үстіне құю арқылы біз бояуымызға болады екен міне балалар фигуралар салу өте қарапайым енді қазір қайтадан қара түске ауысайық бізде тағы линия деген бар бұл жерде біз тіке сызықтарды сызуымызға болады екен бұл, міне былай міне былай былай болмаса осылай тіке сызық сызып алғаннан кейін бізде бірнеше осындай нүктелер пайда болады екен осы нүктелерді ұстау арқылы біз сызығымызды өзгертуімізге мүмкіншілігіміз бар екен болды міне қараңыздар былай былай қоюымызға болады Айта осылай қойып міне бізде түгел ә, шекаралар жабылған осындай тұйық фигура шыққан кезде осының ішін біз бояуымызға мүмкіншілік ашылады екен балалар айталық мен қара түспен бояп көрейін міне қара түспен боядым міне балалар осындай бізде мүмкіншіліктер бар одан бөлек бізде өшіругіш бар бұл жерде өшіргішпен кез келген фигураны өшіруімізге болады екен ол үшін лаsтик өшіргіш -өш құралын таңдаймыз және мына жақтан ширинасын таңдаймыз айталық мен отызға қойып көрейін және мынау ә, сызылған сызығымды мен өшіріп көрейін балалар міне бізде осылай өшіруге болады екен біздер байқап отырсыздар балалар бізде барлық фигуралар екінші қабатта салынып отыр екен paynt бағдарламасынаң негізгі айырмашылығы да бізде осындай бірнеше қабат ашуға мүмкіншілігі бар және әр қабатпен жеке жеке жұмыс жасайды екеніз балалар міне айталық мен мынау артық шығып кеткен жерін қазір өшіріп тастайын міне былай міне осылай бізде жұмыс жасауға болады екен балалар сіздерге фигуралармен жұмыс жасау түсінікті болды деп ойлаймын үйде де осы жұмыстарды өздеріңіз компьютерде отырып қайталасаңыздар болады сұрақтарыңыз болса маған whatsapp желісі арқылы қойыңыздар мен сіздерге жауап беруге тырысамын осымен сабағымыз аяқталды сау саламатта болыңыздар